Өзгеде ақпарат, елімізде қыздарды алдап, арбап, Сирияға аттандыратын теріс ағымның өкілдері жұмыс істеуде. Мұндай ақпаратта феминистік лига қоғамдық ұйымының жетекшісі Галина Морозова жариялады. Айтуынша, ол жаққа аттанған қыздар көп ұзамай жезөкшеге айналады екен. Ақмола облысында аты танымал ұйымның жетекшісі алаңдатарлық мәлімет таратты. Галина Морозованың айтуынша, Қазақстанда қыздарды Сирияға аттандырып, кейін жезөкшеге айналдыратын арандатушы топ жұмыс істеуде екен. Және қазір адам саудасы бойынша қоғамдық қатер теріс ағымдардан туындап отыр, дейді ұйым жетекшісі. У нас есть целая сеть организаций по Казахстану. Уйымның өкілдері барлық облыста жұмыс істейді. Бізде қазір Қазақстанда жас қыздарды Сирияға баруға үгіттейтін топ жұмыс істеп жатыр деген ақпарат бар. Бұл өте қорқынышты жағдай. Сондықтан біздің қыздарымызды мұндай топтардың арбауына түсіп қалмауға шақырамын.